Мемлекеттік істер жөніндегі агенттіктің Маңғыстау облысындағы департаментінің бұрынғы басшысы 7 жылын темір торды өткізетін болды. Бүгін Ақтау қалалық соты бірнеше рет пара алған Еркін Оспановқа қатысты үкім шығарды. Бұрынғы басшы мемлекеттік қызметке барғысы келетіндердің тестілеуден өтуіне көмектесіп, қомақты ақша алып отырған ал. Басшыға көмектесіп, парақорлыққа делдал болған оның орынбасары мен басқару бөлімінің басшысына 1 400 000 теңге көлемінде айыппұл салынды. Қос делдал мемлекеттік органдарда қызмет атқару құқығынан бір жылға шеттетілді. Еркін Оспанов жаңа қылмыстық кодекстің 366 бабының 3-ші бөлімі, 4-ші тармағымен кінәлі деп танылып, оған 7 жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын. Айбын түзеу колониясының жалпы режимінде өтеу белгіленіп, жеке мүлкі тәркіленсін. Сонымен қатар мемлекеттік органдарда қызмет атқару құқығынан 7 жылға айырылсын.